Бүгін гуманитарлық техникалық колледжге 87 жылы осы уақыт аралығында қасиетті қарашаңырақтан 50 мыңнан аса ұл-қыз үлкен өмірге түлеп шықты. Мерейлі датаға орай оқу ордасында мерекелік кеш өтті. Салтанатты шарада білім ұясын тәмамдаған түлектерді еңбекпен қамтыған жұмыс берушілер және үздік студенттер марапатталды. Бүгін гуманитарлық техникалық колледждің туған күні 87 жылдық мерейтойға орай білім ұясының дәлізінде шағын көрме ұйымдастырылыпты. Келушілер студенттердің күнделікті сабақтарында қолданатын құрылғылармен таныса алады. Оған қоса бұл жерде жас өнертапқыштар жасаған туындылар да тұр. Солардың бірі ақылды үй макеті. С помощью сотового телефона. Ақылды үйдің ішіндегі жарықты ұялы телефон арқылы жағуға болады. Оған қоса жылуды да қосуға мүмкіндік бар. Ғимараттың қорғанысында қамтамасыз етеміз. Егер де үйге ора түссе, смартфонға ақпарат келеді. Әлі жұмыс жасап жатырмыз. Болашақта жобаны тұрғын үйлерді қолданамыз. Жалпы гуманитарлық техникалық колледждің тарихы тереңде. Аталған білім ұясы 1930 жылы Ленинград қаласында механикалық техникум болып құрылыпты. Ол жерде студенттер қорғаныс саласына қажетті. Жарылғыш заттарды жасап шығару ісін меңгерген. Араға жылдар салып, Ұлы Отан соғысы басталады. Тарихи оқиғаға байланысты оқу ордасы 42-нің күзінде Петропавл қаласына көшіріліпті. Невероятно трудное время было. Сол қиын кезеңге қарамай механикалық техникум өз жұмысын Петропавлда жалғастырады. Ленинградтан келген 16 мұғалім жастарға білім берген. Олар студенттерді 4 мамандық бойынша оқытыпты. Бертінгеле колледж болып құрылды. Ұзақ уақыт аралығында жұмысшы кәсіптің қыр-сырын меңгерген талай түлектер ортамыздан түлеп ұшты. Жалпы 87 жыл ішінде колледжді 50 мыңнан аса студент тәмамдапты. Оқу ордасында бір кездері Яна Дубинецте оқыған. Бойжеткен машина жасау мамандығын игеріпті. Қазір ол өзі білім алған ұяда қызмет атқарып жүр. Здесь, во-первых, учились все мои родные. Менің атам, ағам осы колледжде оқыды. Сол себепті мен де ойланбастан осында оқуға түстім. Білім алып жүргенде түрлі іс-шараларды ұйымдастыратынмын. Белсенділердің бірі болдым. Диплом алған соң колледж ұжымы мені осында жұмыс істеуге қалдырды. Қуана келістім. Шара мерекелік концертке ұласты. Сахнада білім ұясының қыздары мың бұрала биледі. Салтанатты шара барысында оқу ордасының түлектерін еңбекпен қамтыған жұмыс берушілер төсбелгімен марапатталды. Ал үздік студент Евгений Купуренковқа Мұнаймаш акционерлік қоғамы атынан мақтау қағазы табысталды. Жалпы қазіргі таңда гуманитарлық техникалық колледжде 900-ден аса студент оқиды. Олар 14 мамандық бойынша білім алуда. Байбулат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.